Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu selamu ala Resulillah. Allahümme allimne ma yenfa'na ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve tuqan ve amelen ve ihlasen ya rabbel alamin. Dersimizi jalgastırayık. Bugünkü taqırıp arab harflerinin negizgi mahrajdar. Jalpı mahraj yine de sifat degenge toqtalatın bolsaq, mahraj degenimiz öz ayrı harftin mahrajı var, sifatı var. Ol beyne bir Yetimbek Şokay ustazımız üretkende mahrajı beyne bir adamın tıratın mekenjayı deyip alsak boladı. Mısal adammen salıstıratın bolsak adamın tıratın mekenjayı sıyaktı. Al sifat degenimiz ne? Sifat degenimiz ol adamın tür sifatı sıyaktı mısal. Biz arab harfinde 29 harf bolganında mısalı adam balasında 29 dosu var deyik. Mısalı әлеуметтік желіде, Instagram'da сіздің 29 жазылушыңыз бар, оқырманыңыз бар дейік мысалы. Сіз оны көрмегенсіз, бірақ онымен әлеуметтік желі арқылы бір-бірлеріңізге лайк басып, бір-бірлеріңізге комментарий бөлісіп отырасыздар. Бірақ енді сол достарыңызды сіз көргіңіз келді, жақынырақ танысқыңыз келді. Енді ол достарыңыздың аттарын білесіз. Мысалы сіздің досыңыз Айдар деген досыңыз бар. Немесе Айгүл деген құрбыңыз бар. Сол Айдар хабарласып, онымен кездесіңіз келді. Айдар айтады, мен Алматыда тұрам дейді. Енді оның түр сипатын білесіз. Оның түр сипаты қара торы. Толқша келген қара торы, қазақтың қара домалақ жігіті. Сіз онымен кездескіңіз келді. Сіз ол үшін істеуіңіз керек, мекен жайын тауып алуыңыз керек. Мекен жайын тапқан күннің өзінде де ол жер мекенжайдың өзі жеткіліксіз, өйткені ол мекенжайда, ол Алматыда қаншама миллион адам тұрады. Сондықтан қаншама Айдар деген атты адамдар көп. Сондықтан олармен шатастырмас үшін оның түр сипаты керек. Міне осы түр сипат арқылы біз ажыратып аламыз. Өзімізге керек адамды солай ажыратып аламыз. Махраж әрі сифат. Әр әріптінде солай махраж сифат арқылы біз керек өзімізге әріпті дұрыс тауып дұрыстығы ұстай аламыз. Сол сияқты әр әріптің де өз махражы бар. Яғни өзінің шығатын жері бар. Біреуі тілден шығады, біреуі ерінен, біреуі алқымнан шығады деген сияқты. Сонымен қатар ол махраждың өзі жетілсе екен, өйткені бір махраждың өзінде бірнеше әріптер орналасуы мүмкін. Мысалы, алқымның ең астыңғы жағын алып қарайық, ең астыңғы жағынан хәмза және де хә әріп шығады. Екеуі бір махражда. Екеуі байтқанда ауылдас. Бір ауылдың адамдар. Бір ауылда бір адам тұрмайды ғой. Бір ауылда бірнеше адамдар тұрады. Сондықтан олармен ажырату үшін оның түр сипаты керек екен. Сол сияқты біз әріптердің де түр сипатын ажырата білуіміз керек. Ол мысалы хәміз сипаты бар деген сияқты. Ал хәмзада жәһір сипаты бар. Солай құдай қаласа сипаттарға тоқталамыз алда. Бірақ біздің өтетініміз қазір махраждар иншалла. Сондықтан махражға мән беріңіздер. Араб әріптерінің негізгі махраждары Ибн Джазари өзінің кітабында келтіргенде бес махраж дейді. Кім Айман Суайдурушти доктор ұстазымыз ол кісі төрт махраж деп алған. Ішкі жақ, яғни джауф дейді, ішкі жақ. Алқым мен ауыз қуысы. Алқым мен ауыз қуысы есеп береді. Сосын екінші ол алқым, ал үшінші ауыз. Ауыз деп жалпылай айтқан ұстазымыз осының ішінде жоғарғы таңдай, әрі тіл, сонымен қатар тістер екі ердің кіріп кетеді. Яғни ауыз қуысы, ауызға кіріп кетеді. Кеңсірік. Ал Ибн Джазари ауыз деп айтпайды. Ол кісі тіл және тіл деп бөлек айтады, сосын екі ердің деп бөлек айтады ол кісі. Міне осындай айырмашылық, бірақ негіздегінің барлығы бірдей. Енді араб әріптерінің негізгі махраждарының суретіне тоқталатын болсақ, міне бірінші кеңсіріктің суретін көрдіңіздер ме? Кеңсірік жоғарыда танау. Мұрын мен тамақтың арасын жалғайтын қуыс. Осы жер кеңсірік өсіп келеді. Жоғарғы таңдай, өздеріңіз суретте көріп тұрғандай, одан кейін ішкі жақ, яғни ауыз қуысы, ол ішкі жақ екі бөліктен тұрады. Алқым қуысы, сосын ауыз қуысы болады. Оны ішкі жақ дейді, жауф дейді. Сосын алқым. Астыңғы жақ, тамақ. Одан екі ерін тістер махраж керек, қосалқы махраждар. Сосын тіл.
Міне осылай махраждарымыз бөлінеді екен. Бірінші бөлікке. Енді дыбыс мүшелерінің суреттерін тоқталайық. Бірінші алқымның түрлері. Алқым түрлерін тоқталатын болсақ, алқымдан махраждарды таныстырдық қой, соның ішінде бірінші алқым. Алқым түрі, алқымның түріне тоқталатын болсақ, үш түрден тұрады екен алқым. Үш түрде. Астыңғы алқым, төменгі алқымның аймағын қарайық. Төменгі алқымның аймағы мына ең төменгі жақ. Ең төменгі осы тұстан, яғни бұны төменгі алқым аймағы дейді, яғни қос ішек орналасқан жер. Әйде қос ішек бар, ашып жабылатын. Ашып жабылатын қос ішек бар. Міне осы тұстан әріптер шығады. Бұл бірінші махраждың алқымның өзінде үш махрадж бар. Астыңғы, ортаңғы, үстіңгі. Астыңғы махрадж сол қос ішектің аймағы, қос ішек орналасқан жер. Одан кейін ортаңғы ол жұтқыншақ, міне осы тұс. Тамақ жұтатын кезде жұтынатын жұтқыншақ мүшесі, ағзасы орналасқан жер. Осы жұтқыншақ орналасқан тұсты ортаңғы алқым аймағы дейді. Одан кейін одан үстіңгі, яғни тілдің түбі мен мына көмекей екеуінің арасы, екеуінің байқанда байланысқан жері, міне осы жер жоғарғы алқым болып есептеледі. Жоғарғы алқым аймағы мына тұсы. Көрсетеміз, бірақ осы тұс бәрекелді. Одан кейін жоғарғы таңдай. Жоғарғы таңдай, не көріп тұрғандарыңыздай, қызыл ек, яғни тістің түбінде орналасқан еттер, қызыл еттер. Олар қызыл ек болып есептеледі. Одан кейін таңдайдың алдыңғы жағы қатпар-қатпар болып келетін, кедір-бұдыр болып келетін таңдай. Оны таңдайдың алдыңғы жағы дейді. Одан кейін сүйек таңдай, одан ары қарай кішкене жалпақ таңдай. Қатты. Қатты таңдай дейді, немесе сүйек таңдай дейді. Одан ары қарай ет таңдай кетті. Тілдің арғы жағымен бүйтіп тигізіп көрсеңіздер, өзі жұмсақ екенін көрінеді. Қо, кәф шығатын тұста. Қо, қо, қо деген кезде тілдің түбі, тілдің арғы жағы тиеді ғой. Сол арғы жағы тиген тұс, сол таңдай, ол ет таңдай, жұмсақ таңдай деп аталады. Одан кейін көмекей, көріп тұрғандарыңыздай. Тамағымыз ісіп кеткен кезде, жөтеліп ауырған кезде, дәрігер аузында ашып көрсеткен кезде салбырап тұратын ет бар ғой. Бұл ағзаны көмекей деп атайды, білесіздер. Сол көмекей. Бұл көмекейді білуіміз керек, өйткені бұл көмекей арқылы да әріптер дыбысталады. Жақсы, енді тілдің бөлімдеріне тоқталайық. Тілдің өзі бірнеше бөліктен тұрады. Тілдің түбі, яғни тілдің арғы жағы қатпа-қатпар былай кедір-бұдыр болып орналасқан тұс. Одан тілдің арғы жағы деп бөлінеді. Көріп тұрғандарыңыздай. Тілдің ортасы, сосын тілдің басы, сосын бар тілдің ұшы. Осындай бөліктерден тұрады. Енді келесі тілдің жиектеріне тоқталайық. Тілдің жиектерін байқаңыздар ма? Тілдің екі жаны, екі жақ жанын жиектері деп атайды. Шеткі жиек, яғни ең алыс жақтарда шеткі жиек дейді. Ал мына жақ тұсы суреттің жаңағы оң жақтағы тұс, ол сол тілдің солғы, сол жақ жиегі өсіпеді. Ал мынау бізге сол жақ болып көріп тұрған тұс, ол тілдің оң жақ жиегі болып есептеледі. Енді тілдің ұшындағы шеткі аймақтарды соңғы жиек, немесе межелі жиек деп атасақ болады. Яғни мунтахил хафа дейді арабша. Соңғы жиек, немесе межелі жиек. Яғни соңғы тілдің жандары, яғни алдыңғы жағы. Міне осылай жиектерге бөлінеді. Бұл жиектерді білу біз үшін маңызды, өйткені махраждарды үйренген кезде, әріптерді үйренген кезде білуіміз керек. Келесі тістерге тоқталайық. Тістер 32 тіс білеміз. Міне бірінші тіс ол күрек тіс екен. Төрт тіс барлығы. Үстінде екеу, астында екеу. Суретте көріп тұрғандарыңыздай. Одан кейін оның екі жанындағы екі тістен жалпылай төрт тіс. Қасқа тіс деп аталады. Қызыл тіспен белгіленген. Одан кейін ит тіс. Қылық дейді. Арабтар әнияп дейді. Яғни бізде де сол ит тіс деген мағынада. Яғни шүкір болып көрініп тұратын тістер. Астынан түсінейін. Кейінгісі бізде кіші азу тістер деп аталады, бірақ арабтар бұны әддауахик, яғни күлкі тіс деп атайды. Неге? Өйткені адам күлген кезде ана езуінің ең шеткі жағынан жаңағыдай сығалап көрініп тұратын тісті арабтар күлкі тіс деп атады. Бұлар да төртеу,
Her jaqta bir-birde. Odan keyin ögötüw tis. Ögötüw tis her jaqta 3-te. Jalpılay 12. 12 ögötüw tis. Bizde endi onu ülken azu tis dep ataydı. Arablar ögötüw, yani adam tamaq jegen kezde ögötüp ezetin tistir bolgandan arablar ögötüw tis dep ataydı. Odan keyin soñğısı aqıl tis. Aqıl tis. Bul annavaji. Aqıl tis. Bizde de aqıl tis kösterdi. 4 üy. Jalpılay 32 eken. Jalpılay süretin körsetik. Jalpılay süretinde mine barlığı her qaysı jeke-jeke süretpen tüstermen belgilenip tur. Jalpılay 32 tis. Jaqsı, mine osımen bizdin dıbıs müşelerinin ağzaların süretlerin sizlermen tanıştırdık. Құдай қаласа, келесі сабақтарда ары қарай сабағымызды жалғастырамыз. Субханаллаһи ва бихамдихи, нәшһаду ан ла илаха илля ант, нәстағфируку ва нәтубу илейк.